Ақмола облысында 24 жастағы жігіт танысын өлтіріп, денесін даладағы дәретханаға көміп кеткен. Ұрлық және бопсалау бойынша орташа режимдегі колонияда жазасын өтеп жатқан сотталушы бір жыл бұрын адам өлтірген мәлімдеді. Айтуынша, ол 39 жастағы танысымен бірге ішімдік ішкен, артынша жанжал шығып, қарсыласын бірнеше рет ұрып құлатқан. Қылмысын жасыру үшін денесін даладағы дәретханаға лақтырып жіберіпті. Бұл қылмысты ол түрмеге түспей тұрып жасаған. В прошлом году, в 22-м году, Ақмола облысының тұрғыны бір жылдан бері хабар ошарсыз кетіп, оған іздеу жарияланған болатын. Бірақ жоғалған адамды ең соңғы рет көрген осы сотталушы болып шықты. Екі айға жуық уақыт тергеу жүргізген жедел уәкілдер оның адам өлтіргенін анықтады. Сотталушыдан жауап алу кезінде ол кісі өлтіргенін мойындады. Қылмыстық істі қарау және шешім қабылдау үшін сотталушы Ақмола облысына жіберілді. Сотталушы айтқан мекен жайға барған полицейлер бір жылдан бері жоғалып кеткен 39 жастағы азаматтың мәйітін тапты. Марқұмның дәретханадағы мүрдесін ешкім байқамаған, сол қалпы көмілі жатыпты. Сотталушы қылмысты жасаған кезде мас болғанын және өкінетінін жеткізген. Ал бұрынғы қылмысы бойынша әлі өтелмеген бір жыл 8 ай уақыт жазасы қалған. Енді сотталушы бұл жазасын жаңа қылмысымен қосып өтейтін болады.